Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы айналаны салыстыру. Балалар, бүгінгі сабақта біз айналаны, заттарды, адамдардың мінездерін салыстырып айтуды үйренеміз. Ребята, сегодня мы на уроке будем учиться сравнивать окружающий мир, предметы, характер людей. Тыңдалым. Үшінші тапсырма, 73-ші бет. Балалар, мәтінді тыңдаймыз, оқимыз. Жантөре, Жайна, саған қандай жыл мезгілі көбірек ұнайды? Жайна, какое время года больше тебе нравится? Жайна, әрине көктем көбірек ұнайды. Конечно, больше всего мне нравится весна. Жантөре, не себепті көктемді бәрінен артығырақ көресің? Почему тебе больше нравится весна? Жайна, өйткені көктем қысқа қарағанда жылырақ, ал жазға қарағанда салқынырақ, потому что по сравнению с зимой весна теплее, а по сравнению с летом прохладнее. Жантөре, меніңше бәрінен күз мезгілі жақсырақ, а мне кажется, больше всех лучше осень. Ыстық та емес, салқын да емес. И не жарко, и не прохладно. Бәрінен бұрын күзде бау-бақша піседі. Больше всего поспевает урожай. Айнала сары алтындай болады. Вокруг как будто покрыто золотом. Тезірек күз болса екен. Поскорее бы наступила осень. Ал енді балалар, қалай ойлайсыңдар? Мәтін не туралы? Иә, жыл мезгілдері туралы. Жантөре мен Жайна жыл мезгілдерін салыстырады. Иә? Ребята, о чем этот текст? Как вы думаете? Да, о времена года. Жантөре и Жайна сравнивают времена года. Ал енді қандай сөздер арқылы салыстырады? Қандай сөздерді қолданады? Қараңдаршы. Қарамен жазылған сөздерге назар аударайық. Көбірек, больше, жылырақ, теплее, жақсырақ, салқынырақ, тезірек, жақсы, хороший или лучше, жылы, теплый, салқын, прохладней. Бұл бізде сын есім. Қандай сын есім? Ребята, это у нас прилагательное, да? С помощью прилагательных образуется сравнение, да? Жылырақ, теплее. Түбірі бізде жылы, корень. Как же образовались сравнительные слова? Жылы, жылырақ, с помощью суффиксов рек, ырақ. Жақсы, жақсырақ. К корню прилагательно присоединили вот эти суффиксы. Жақсы, балалар. Енді мәтінді аудармасымен тағы өздерің оқыңдар. Ребята, а теперь приостановите видео, прочитайте еще раз текст с переводом. Есте сақтайық, грамматика, салыстырмалы шырай, сравнительная степень прилагательных. Ребята, салыстырмалы шырай, сравнительная степень в казахском языке образуется с помощью суффиксов рак, рек, ырак, рек. Суффикс рак, рек присоединяется к слову, если слово заканчивается на гласные звуки а, е, о. Мысалы, таза, тазарақ, чисто, чище, әдемі, әдемірек, красивый, красивее. Ырак, рек присоединяется к слову, если слово заканчивается на согласные звуки. Салқын, прохладный, салқынрақ, прохладнее, үлкен, үлкенірек. И, соответственно, если слово твердое, значит, добавляем твердые суффиксы.
Если мягкое, то добавляем мягкие суффиксы. Мысалы, менің телефоным жақсырақ. Мой телефон лучше. Ребята, еще при сравнении может использоваться слово «қарағанда». На русский язык это переводится по сравнению. Кешеге қарағанда, бүгінгі күн салқынырақ. Сегодня день прохладнее по сравнению со вчерашним. Сенің үйіңе қарағанда, менің үйім алысырақ. Мой дом дальше по сравнению с твоим домом. Вот так образуется в казахском языке сравнительная степень. При сравнении предметов, животных, природных явлений мы используем салыстырмалы шырай. Еще, ребята, обратите внимание, если прилагательные заканчиваются на звуки П, К, Х, при присоединении суффиксов, которые начинаются с гласной буквы, то П переходит в Б, К переходит в Г, Қ переходит в Г. Например, көп – много, көбірек – побольше. Көк – синий, көгірек – синее. Ашық – ашығырақ. Ашық – светлый, ашығырақ – посветлее. Жақсы балалар, енді осы ережеге сүйеніп, келесі тапсырманы орындайық. Ребята, а теперь давайте попробуем, опираясь на это правило, выполнить следующее задание. Балалар, дәптерлеріңді ашыңдар, бүгінгі күнді жазыңдар. Қаңтардың 22-сі айналаны салыстыру. Екінші тапсырма 74-ші бет. Сөздерге рақ әрек, ырак әрек қосымшаларының бірін жалғап жаз. Ребята, вам нужно добавить один из суффиксов и написать үлгі. Давайте вначале попробуем сделать вместе. Менің суретім әдемі. К слову әдемі, к словам в скобке вам нужно присоединить суффиксы. Менің суретім әдемірек. Мой рисунок красивее. Добавили рек, потому что слово заканчивается на гласный звук. Бұл жердің табиғаты қаталырақ. Ырак, потому что слово заканчивается на согласный звук. Еще слово твердое. Бұл жердің тауы биігірек. Гора – это местности выше. Менің інім кішірек. Мой брат младше. Мына су тазарақ. Это вода чище. Бұл тапсырманы дәптерге орындаймыз. Ребята, это задание вы выполняете в тетради. Образец не надо писать. Начинайте с 6-го предложения и до конца. Айтылым, мәтін бойынша сұрақтарға жауап бер. Ребята, вам нужно ответить на вопросы к прочитанному тексту. Жайнаға қандай жыл мезгілі ұнайды? Неліктен? Какое время года нравится Жайне? Почему? Жантөреге қандай жыл мезгілі ұнайды? Какое время года нравится Жантөре? Почему? Это задание отправляйте голосовым сообщением учителю. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.